Ал Израиль полициясы Бейт-Эль қаласында қоныстан еврейлерді күшпен көшірді. Олар мұнда 30 шақты үйді заңсыз еленіп алғаны белгілі болды. Босқындар құқық қорғау органдардың қызметкерлеріне қарсылық көрсетіп, оларға жұдырғала жүгірген. Жастардың 6-ауы тұтқынға алынып, заңсыз іс-әрекеттерді үшін жауапқа тартылмақ. Баспанаға зәру еврейлердің 15-нің азаматтығы мүлдем жоқ. Күні бұрын оларға өз еркімен үйлерді босату туралы ескерту жасалса да, еврейлер бой бермей үйлерін тастап кетуден бас тартыпты. Call a cover.